Шымкентте 215 медицина қызметкері коронавирус індетіне шалдыққан. Бұл туралы қалалық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысының орынбасары Ғалымжан Әбіш мәлімдеді. COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар қаладағы түрлі медициналық мекемелерде жұмыс істейді. Олардан қауіпті дерт жаппай скринингтік тестілеу кезінде анықталған. Айта кетейік, Шымкентте коронавируспен ауырған адамдар санының өсуіне байланысты карантин мерзімі 22 маусымға дейін ұзартылды. Шаһардың бас санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысы негізінде тұрғындар медициналық бетперде киіп, санитарлық талаптарды қатаң сақтауы тиіс. Ал сауда орындары мен базарлар таңертең сағат 6-дан кешкі 7-ге дейін жұмыс істейді. Бір өзгеріс, қоғамдық тамақтану орындарының уақыты түнгі сағат 11-ге дейін ұзартылды. Олар осы уақытқа дейін сағат кешкі 9-ға дейін жұмыс істеп келген болатын. Әзірге ірі сауда үйлеріндегі фуд-корт, балалар ойын алаңы мен кинотеатрлар жұмысына шектеу қойылды. Шымкент қаласында жалпы 215 медициналық қызметкерлер арасында коронавирус инфекциясын жұқтырып тіркелген. Ол 29 медициналық ұйымдарды. Ұйымдардың ішінде ол стационарлық, емханалық және де медициналық орталықтарда тіркелген. Тіркелудің бірде бір себебі бас мемлекет санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес медициналық қызметкерлердің арасында коронавирус анықтауға скрининг жүргізілген. Скрининг жүргізудің нәтижесінде осы анықталып отыр.